халықты баурап алатын. Тек шыққанның өзі тік-тік басып. Талай елеген жері, әндетіп өлең шырқаған жері. Үлкен концерт бергеннің алдында оқысының көзі дұрыс көрмей қалды. Азан шақырып қойылған аты үрмегі екен. Оқысы жұлдыз емес, аңыз болатын. Бір 1945 жылдың ақпан айы. Кеңес жауынгерлері Польшаның астанасы Варшаваны жаудан азат ету үшін күн-түн демей шайқасты. Бұл туралы Роза Бағланова естеліктерінің бірінде бұлай деп жазады. Мен дәл осындағыдай ауыр және көп жараланған әскерлердің есепсіз санын көрген емеспін. Қарсыластардың атыстары толастаған сәтте жаралыларды ескі бір үйдің ішіне жайғастырды. Олардың бір сәтке болса да ауру зардабын ұмыттыру үшін концерт қоюды мойным алдым. «Темная ночь» әнін бастағаным сол еді, фашистердің бірнеше ұшағы бомба тастағанда, сол біз орналасқан ескі үй солқ кетті де, төбесі ортасына түсті. Жарылыс тоқтағанда көзімді ашсам, әлі де сол әнді бар даусыммен шыңғырып айтып тұр екенмін. Айттым, Польшада бір үй сау емес. Үйлердің барлығы сынған, жарылған. Сонда ауыр жарақаттанған, өлейін деп жатқан адамдар. Рокоссовский маған медаль берді. Ты сейчас маленькая, Роза Багланова, но ты будешь гордостью советского искусства. Деді. Ақыры маршалдың сол болжамы тура келді. Роза Тажбайқызы өмірінің 70 жылын сахнада өткізіп, әлемнің 54 елін аралап, талантымен халықты тәнті етті. Ленин, еңбек қызыл ту, халықтар достығы ордендермен марапатталды. Еліміз тәуелсіздік алған соң, құрмет, отан ордендермен марапатталып, халық қаһарманы атағына ие болды. Әлемнің әйгілі елдері қатарынан орын алды. Тәңір өзі құшағын жайғандара, жайнаған роза мен қайран дала, қалқымның Бағланова батыр қызы, әнімен жауғайырған майданда да, сенің әнің құйылды құлақтарға, нұр боп тамар бұлқынған бұлақтарға, сенің әнің қалада қыраттарда, елді кезіп самғайды жырақтарда. Қайран Роза апам, бұл қазалы Роза Тажбайқызы Бағланованың туған жері, туған елі. Апамыз елге 4-5 жылда бір рет келіп, өзінің концертін беріп, халқымен дидарласып, сәлемдесіп, көңілін бір көтеріп қайтатын. Біз тұрған көше бұрынғы большевик көшесі, ең үлкен 3 километр ұзындығы көше. Соны апамыздың атына 80 жылдығына 92 жылы біз осы көшені атадық көзі тірісінде. Сондай жаңағы қуанып, халқына риза болып, рахметін айтып, осы жерде тұрып әндеткен апамыз. Қазалы Қызылорда облысындағы шағын қала, Сырдария өзенінің оң жағалауынан орын тепкен құмдауыт мекен. Роза Бағланованың балалық жастық шағының әзі қалған топырақ. Бұл әнші білім алған оқу ордасы. Мектеп ауылдан 2-3 шақырым жердеді. Қысты күні мектепке қатынау қиынның қиыны болатын. Оның үстіне қалың киім де жоқ еді. Бірақ сабаққа бару керек. Шешем қалың көрпешеге орайды. Басыма түбіт шарқат, аяғыма қолдан тігілген киіз байпақ кигізеді. Енді осы қалпыңмен омбығарда жүгіріп көр дейді бір естелігінде әнші. Ал мына көне ғимарат кезінде теміржолшылар театры болған. Бала Роза мектепте көркемөнерпаздар үйірмесінің белсенді мүшесі еді. Мынау тұрған жеріміз біздің киелі орын, қасиетті сахна, мынау апаларының, Роза апамыздың талай билеген жері, әндетіп өлең шырқаған жері, бала күнінен бастап. Күнде әжесі әнге құмар немересіне көбінесе халық әндерін үйрететін. Кішкентай Роза оны табанда қағып алатын. Ол әкесі Тәжбай дүниеден өткен соң біраз қиындық көрді. 30-шы жылдары анасы мен әжесі тігін тігіп, күміс әшекейлерін азық түлікке айырбастап жан бақты. Роза Бағланова мектепті бітірген соң Қызылорда пединститутына оқуға түсті. Кейін оқуын арғарай жалғастыруға жағдайы келмей, Ташкент Тоқма институтының сырттай бөліміне ауысты. Роза Ташкентте алыс жамағайын паналап, сол үйдің шаруасын істеп күн көріп жүрген. Алайда кездейсоқ бір оқиға оның тағдырын күрт өзгертті. Далада қайқайлап тұрып өлеңді айтқанымда бір өзбектің бір бойы 2 метр, үстінде чужунчовый костюм есті қалып кірді. Ашын айтқан кім деді? Мен дедім. Сосын айтты, ертең филармонияға келіңіз. Мен филармонияның директорымын. Содан кейін, барғаннан кейін, бүткіл филармония төмен түсті. Менің ең бірінші күні главный солист етті. Көп замай Ташкенттің опера театрында мақташыларға арналған үлкен концерт өтті. Оған Өзбекстан Коммунистік партиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы Осман Юсупов қатысты. Қазақ әншісінің үніне тәнті болған ол концерт аяқталған соң Розаға ризашылығын білдірді. Кейін қаланың қағордасынан 5 бөлмелі үй, қажетті дүние мүлік алып беріп, сахнаға киетін киімдеріне дейін дайындатып беріп тұрды. Бірақ ол күндерде ұзаққа созылмады. Сегодня германские войска напали на нашу страну. Сабиров деген генерал мені белім деген 48 сантиметр. Өзім кішкентаймын, өзім арықпын. Мені бүйтіп көтеріп, таңықтың үстіне қойып, таңықтың үстінде тұрып, өлең айттым. Соқ жүріп жатыр сөз жерде. Бомбалар бізге де түсіп атыр. Мақтымыз бар екен, тастаған бомба ортамызға түспей, айналамызға түсті. Маршал Конев менің қомырауыма «За боевые заслуги» деген медаль берді. 1943 жылдың көктемі болады. әншінің майдан шебінде кезекті бір концерті жүріп жатқан. Ол ән салып бола бергенде минометтен атқылау басталып кетті. Бұғып еңкейе берген солы өзінің оты жарқ етті. Көзіме осколқы дейді. Бір күннің ішінде қап қараңғы болды. Сталиннің туған күні болды. Концерт болды. Барлығы бүріліңнен. Соны қолғанда болды. Маған да сөйтем екен деп, мен жылауыма сәл қалды. Шықтым. Қолырғанда зал көңіріліп кетті. Молтов тұрып, Розочка Бағланова, подайте руки Сталину, подайте руки Сталину деді. Сталинге қолымды бердім, Сталин орнынан тұрып, қолымды алды. Маудудың жанда тұрет, Маудудыңға ұсынды менің қолымды. Мәскеудің жоғары партия мектебінде оқып жүрген ақын Жұбан Молдағалиев Ташкенттен қазақтың қызы концерт қоюға келіп дегенді естиді. Әншіні іздеп барып, өзбек жерінде не бітіріп жүрсің? Алматыға қайт. Мен жоғары жаққа қағаз жазам, қазақтың сендей қызы басқа елде жүрмеуге тиіс дейді. Сөйтіп Роза Бағланова арнайы шақырту арқылы туған жеріне оралады. Как в одном человеке могло соединиться столько всего хорошего? Біріншіден, Роза Тажбайовна аса көрнікті көркем әйел. Екіншіден, аса ірі дарын. Бәкір ағаны екеумізді шақырып алып, маған бір ұнайтын сөз бар деді. Керемет сөз бар. Үнкар. Үнкарымай. Бәкір аға мен Роза Тажбайқызы екеуі әркі өленді жазды бірігіп. Өленінді дайын болып қалғаннан кейін Роза апай айтты, ал енді мен кухняға барып палау дайындаймын. Сендер мына жерде енді отыра тұрыңдар деді. Содан айттым, Бәкір аға маған беріңізші текстті. Берді, барып бір аялға отырдым. Бірден айтып кеттім. Бұрақты ба, Роза Тажбайна келді. Кухнен тастады, келді бізге. И, шоуымыз әлгенде айтып кетті. Өмір бізген маған серігідің. Құрғанын деп аңсың бау берігідің. Бір уақытта біраз айтқан болуымыз көр. Күйген бір нәрсе месі келді. Сөйтті, бағынаға Роза апамыздың палауы күйіп кетіпті. Ескендір бір күні ұсыныш жасады, осы жаңа Ерден Атайдың ертегісіген жаңа бағдарлама ашылып жатыр. Соған біз ән жазайық деді. Сосын жарай жазайық деп мен ол балаларға кітап жазып жүрген ғой. Ол Ескендірді қолма-қол әдемі музыка шығарды. Сосын Роза апайға Ескендір ұсыныш жасады. Бұл әнді күнде кешке ертегі береді, өзінің белгілі уақыты бар. Сол ертегі осыны Роза апайымыздың Роза Бағланова апайымыздың айтуымен 40 жыл бойы айтылды. Филармонияның есігінен кіріп бара жатқан Бағланованы көрдім. Бірінші рет көргенім. Таңғалғаным сонша, бас киімі де ерекше, аяғында үшкір бәтіңкесі бір хор қызындай көрінді. Көз жалт ете қалды, әппақ, керемет, сұлу. Бұл кісінің енді дауысы да бір ерекше еді. Альтовы сопрано дейді қазір енді. Тембрі да керемет болатын. ән айтудан 5 сағат бұрын әпкеміз тамақ ішпейтін. Тек қана аздап шай ішетін болды, 5 сағат бұрын. Апа, неге ішпейсіз? Тамақ ішкеннен кейін алқынып қаласың. Ана тамақ тойып тұрғаннан кейін әнді жөнді еркін айта алмай қаласың. Қалқамай оттан көйлек күйіп жүрсің, көңіліңе махаббатың түйіп жүрсің, үзілтіп енжер етіп әніңді айтшы, жақсаның көңілімді сүйіндірсің. Шерімді саған айтып тарқатайын, қалқамай өмірімнің жәннет жайын, шерінен сүйіп өткен парқаттайын, мен сені сүйдім еркем, қалқатайым. Осының барлығы менің өзімнің жүрегімнен шыққан әндер. Сексен екіден екен Қытайға жүретін болдық. Енді Роза апамыз ол кезде сол менің қазіргі жасымда үлкен кісі. Мен ол кісіден 20 жас кішімін. Жүріп кеттік. Сонан шекараға келдік, Қытаймен шекараға келгенде бізге пазик жіберген. Пазикке отырып, жаңағы 25 артыс. Қызық енді. Әлі жүріп келеміз, біз деген шаршадық. Автобустың әгі орындығынан жата қалдық ана шетіндегі. Жатырмыз бәріміз ұйықтап. Апам бірінші қатарда қалай тік бұлай отырды, сол қалып менен 1,5 сутка жүрдік бәйтеуір. Солай отырып барды. Керемет. Мен ойланым, мұнақсының денсаулығы деген ерекше екен ғой деп. Сондай шыдамдылығы. Егемендік алғаннан кейін, мысалы, план болды, ақша табу керек болды. Ол кісі облыстарға барып концерт береді де, бір 80% жаңа қазақ концерттің планын орындап, ақшаның бәрін түсіріп, жас әншілер, жаңадан келген әншілер сол уақытысында айлықтарын алып тұратын, соның арқасында. Егер кезінде, мысалы, Роза Бағланова өзіне жұмсайтын болса, со келген, қазіргі дейін, мысалы, ол ең бай дүние жүзіндегі әнші олар еді. Роза Бағланова 1980 жылы Республика сарайында үлкен қорытынды концерт берді. Үлкен концерт берерінің алдында оқысының көзі дұрыс көрмей қалды. Сосын мен ойладым, енді оқысы бұл концерт болмай шығар, өткізбей шығар деген ойға келіп едім. Оқысы айтты, жоқ, халық жиналып отыр, халық келеді, мен халыққа қызмет жасауым керек, еліме қызмет жасауым керек деп, ол концертті Республика сарайында сол өткіздік. Өткізгенде таңғаларлық дүние, көзі дұрыс көрмейді. Сахнаның қарсы жағынан прожектор қойып қойдықта, сол концерттің алдында қанша қадам жүретін сахнаның ортасына дейін оқысы санап алды. Прожекторге, светке ғана көз жаңа кішкене көретін болғаннан кейін, сол қадам санап барып ортасына тұрып, әндерін айтып, сөйтіп үлкен концерт болды. Роза Бағланова шығармашылық сапарға шығып тұратын. Кішкентай кезде мені өзімен бірге талай рет гастролі алып жүрді. Бүткіл Қазақстанды, бұрын Советский Союз, Собия қалаларды барып келдік. Көбісі айтады, үйде дом работницы стадық біз. Біз ондайды кішкентай кезде мамамыз тамақ, өзім балама, өзім тамақ, өзім қолмен берем дейді. Мен бұл шаңыраққа 21 жасында келін болып келдім. Ол кісінің кім екенін білесің, танисың. Әкем кішкене қорқыты, өйткені сондай деңгейдегі кісі, қандай мәдениеті жоғары. Енді мен енді әжемнің қолында ауылда өскен қызбын мысалы. Сен сол жүкті көтере аласың ба деген. Бірақ ештеңе жоқ. Мамам бәрін үйретті. Арада көп уақыт өтпей, балдай тәтті немересі Тажбай дүниеге келді. Есімде бар, роддомнан келсем, ол кісі командировкаға кетіп қапты. Үйге келсем, детский киімдердің бәрін сатып алған сияқты болды маған. Маманы таситын водителі, сенің мамаң магазиннің жартысын алып келді үйге деп. Сондай қуаныш болды. Ол кісі ол баланы қатты күтті. Ұрпақ жалғастыру, өйткені өзінің отбасынан өзі ғана қалды ғой. Әкесінен өзі ғана қалды. Өзінен мына тәжен. Алтын саға деп еркелтіп шеді. Атымды ешқашан айтпаған. Алтын саға деп шақырған мен әрқашан. Елу жылдық қазақ концерттің торқалы тойын өткізіп жатырмыз. Апам 90-ға міне-міне жақындап қойған кезі. Режиссер азаматтар ән айтпай қойсын, оқысынды айта алмайды сақынады. Одан бата версіне түсіп кетсінді. Апам жедектеп жаңағы екі адам сақынаға шығарды. Аздап сөйледі, ән айтқысы келді. Сол көзді жаңа режиссерлардың айтқығына қарап. Апау, келіңіз, келіңіз деп қасыма ертіп алып, қасыма отырдым. И мен түрте береді, сары бала, мен қашан шығам, мен қашан шығам, мен қашан ән айтам дейді. Мені 90-ға келген апамыз осылай деп сақынаға құштар деп отқаным осы. Әлі күнге шін өкінем. Сол көзді сақынаға не де болса жіберіп, тағы да бір соңғы рет соқсын даусын тыңдау көреді. Әттең, әттең дейді. Сәлем, сәлем, сәлемсің, басындағы дәренсің. Жақсы болсаң, сәлемсің, жаман болсаң, әуремсің. Өмір бойы халықтың алдында, сахнада өмірін соған арнаған адам. Кішкене ауырғаны басында психологиялық тұрғыда кішкене қиындау болды. Мені жатып қалдым, тұрамай қалдым деп кішкене қиналды. 4 жыл төсек тартып жатты, содан реанимацияға түсті. Соңғы сағаттарда мен бардым. Врач өзі айтты, сен баршы, апамен сөйлесші дейді, мүмкін ол жауап береді саған. Мен мама-мама деп оған ол естімені. Мамам қайтар алдында 1 жыл бұрын өзі сезді-ау деймін. Маған бір дәптер арна деп айтты. Негізі азан шақырып қойылған аты Үрбибі екен. Оны мен қайтар алдында 1 жыл бұрын білдім. Өзі дәптер арнап маған алдыма келіп отырсып қоятын. Сонда мама екеуміз список жасаймыз, шымылдық тықтық екеуміз. Жондыратын заттарды, түгел бәрін дайындап, өз көзімен көрді. Не мынау біздің мамамыздың бөлмесі? Мынау өзі көзі тірі кезінде осы соңғы күндеріне дейін өзі отырған орны креслосы. Өйткені сонау қонаевтың заманында қалған жиһаз. Мынау өзінің бөлмесі, сол өзі көзі тірі кезінде соңғы күндеріне дейін осы бөлмеде жатты, өзің таңдаған жиһазы, ақ жиһаз деп ұнатып алған жиһазы. Осында отырып өзі боянатын. Соңғы күндері сол жақсы көріп келген иіс суы. Осы иіс су барлық киімдерінде бар. Мына жерде киімдері бар. Әлі бұл киімдері бұл тек қана бір бөлігі, кішкентай бөлігі. Дизайнды мамамыз өзі сызып, өзі мата таңдайтын, өзі тіктіретін. ешқандай ондай дизайнерге барып, ондай услуга пайдаланбайтын. Мамаға айтқаннан кейін көп ұзамай Астанаға көшіп кеттік. Маған бір айда бір рет осы жерге келуге тура келді жұмыспен. Жалғыз өзім таңертең ұшып келем. Есікті ашқан кезде алдымнан мама шығатындай болатын. Барам киімдер бәрі ілініп тұр ғой, әлі ештеңеге көңілім болған жоқ, қыстауға, өзгертуге бәрі сол қалпыда тұрды. Шифонерді ашып киімін иіскейтін. Алыс сапарға кеткен сияқты. Кіші немересі 4,5-ға келеді, той қалса. Сол есімін Нұрбибі деп қойдық. Нұрбибі? Әжейін суреті қайда? Әжесінің жасын берсін, жолын берсін деп сол мамамның орнын босамасын деп. Самара арадорадок, беспокойно апая-бая. Роза Бағланова қазақ халқын бүкіл әлемге танытты. Халық әндерімен халық композиторларының шығармаларын орыс және батыс әндерінің нақшына келтіре орындады. Егер көзі тірі болса, биыл 95 жасқа толар еді. Мәңгі ұйқыға кеткен айтулы әншінің артында өнерін өрістететін ұрпағы мәңгі өлмес әндер қалды.